Мағжан Жұмабаев ауданындағы өмірлік қиын жағдайға тап болған балаларды қолдау орталығында күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіп жатыр. Ғимараттың шатыры мен терезелері және жылу жүйесі толығымен алмастырылуда. Ол үшін бюджеттен 80 миллион теңгеге жуық қаржы бөлінген. Мұнда атқарылып жатқан шаруаны арна тілшілерде көріп қайтты. Ғимараттың негізі 1965 жылы қаланған. Содан бері мұнда күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілмепті. Ал соңғы жылдары шатырдан су ағып, орталық қызметкерлерін біраз әбігерге салған. Көп тілегі көл демекші, бұл нысанда ауқымды шаруа қолға алынған. Қазір мұнда Доломит серттесігінің 10 еңбеккері белі жазбастан жұмыс істеуде. Олар іске мамыр айының ортасында кіріскен. Шатырды ауыстыру, отоплениені ауыстыру, сосын терезелерін ауыстыру керек. Біз қазіргі уақытта 60% жасадық. Енді қалған уақытта тамыздың біріне дейін қалған жұмыстарды бітіруге жақынбыз. Ендігі қалған жұмыс бізде отопление. О, материалдары тапсырыс беріліп, алынып қойған. Дүйсенбіден бастап отоплениені бастаймыз. Қазіргі уақытта шатыр толықтай аяқталуға жақын. Міне бір күннің ішінде Құдай қаласа шатырды бітіреміз. Терезенің 60% бітті. Мердігер компания өкілдері шаруаны тамыз айына дейін аяқтаймыз деп отыр. Бүгіндері орталықта 54 бала мен 80-ге жуық қызметкер бар. Олардың барлығы ғимаратта жөндеу шараларының басталғанына қуанышты. Мы, конечно, очень рады, что сейчас вот такие преобразования в нашем центре. Ғимаратымызды жөндеу жұмыстары басталғанына қуаныштымыз. Балалар да, қызметкерлер де риза. Әрине, құрылыс шаралары жүргізіліп жатқандықтан балғындардың қауіпсіздігі басты назарда. Сондықтан олар шаруа жасалып жатқандықтан екінші корпусқа ауыстырылды. Осыған дейін олар жазғы лагерлерде болып демалыстарын өткізді. Мұндағы жұмыстар ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында жасалып, оған 79 миллион теңге қаражат бөлінген. В текущем году ведется подготовка к началу учебного года. Жаңа оқу жылына дайындық қызған. Бүгінде облыстағы 27 білім беру нысанында күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Оған 2,4 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Ал ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында 20 нысанға 2 миллиард теңгеге жуық қаржы бағытталған. Сонымен қатар қалған 7 ғимаратқа облыс бюджетінен 484,7 миллион теңге қарастырылды. Әрине, жаздың жылы күндерін пайдаланып, тиісті шаруаны уақытылы тындырған абзал. Сондықтан жауапты ведомство өкілдері барлық білім беру нысандарындағы жөндеу жұмыстарын тамыздың 25-не дейін аяқтауды жоспарлап отыр. Мағжан Ахмадина, Орал Амренов, жаңалықтар қызметі.